4-ші дәріс тақырыбы ғылыми жұмыстарды жазу үдерісі. Дәріс жоспары жазылым үдерісі, зерттеу дегеніміз не? Ғылыми әдебиеттерге шолу, зерттеу үдерісі, зерттеу сұрағы, мәліметтерді зерттеу, жоспарлау, жұмысты жазу. Ғылыммен айналысатын немесе зерттеу жұмысын жүргізіп жатқан кез келген адам өзінің күнделікті уақытын ыңғайлы етіп дұрыс жоспарлай білу керек. Сонымен қатар, әрбір адамның жұмысы мен атқаратын қызметіне байланысты мақсат міндеттері болады. Осы мақсат міндеттерге орай жазатын жұмыстың көлемі мен жанры болады. Осылайша, олардың күрделілігі мен қиыншылықтары айқындалады. Мысалы, диплом жұмысын жазып жатқан студент пен шағын тақырып бойынша жазба жұмысын жазып жатқан студенттердің жұмысының құрылымы мен қиыншылығында біршама артықшылықтар болады. Мысалға, шамамен 8000 сөзден тұратын курстық жұмысты жазу үшін бір студенттің шамамен 3 ай уақыты кетуі мүмкін. Сондай-ақ, студенттің жазу тәжірибесіне байланысты уақыт жұмсауы әртүрлі болуы мүмкін. Жазба жұмыстарына машықтанған студент зерттеу жұмыстарын тез әрі тиянақты етіп жазып шығуына мүмкіндігі мол. Жазылым барысында ең алдымен есте сақтайтын жайттардың бірі жазба жұмысын мерзімінен бұрын аяқтау. Жазба жұмысын қайталап оқып шыққан маңызды. Себебі, бұл жазба барысында кеткен қателіктер мен кемшіліктерді анықтауға мүмкіндік береді. Осылайша, жұмысты жазу барысында кеткен кемшіліктерді түзетіп, жұмыстың сапалы орындалуына септігін тигізуі мүмкін. Мысалы, кейбір жазушылар өз шығармаларын жазып болып, біршама уақыттан кейін қайта оқып, түзетулер енгізіп, содан соң жариялап жатады. Алдын ала жазылып, тексеріліп алынған жұмыс қашандар жоғары бағаланатыны белгілі. Жұмыс тақырыбын күні бұрын нақты белгілеп, жоспар жасап алу қашанда сәттілікке әкеледі. Жазба жұмысын бірден бастап кету үлкен қиындық тудыруы мүмкін. Себебі, көптеген студенттер алдындағы ақ параққа нені жазудан немесе жазба жұмысын қалай бастаудан жүрексінеді. Мұндай кедергілерден арылу үшін жұмысты жазуды бастамай бұрын студент өзін ешқашан түзетуші немесе сыншы роліне қоймау керек. Ең алдымен ол шығармашыл адам ретінде есептеп, тек дайын болған жұмысты тексеру барысында ғана өзін сынаушы роліне ауыстырған дұрыс. Зерттеу дегеніміз не? Зерттеу дегенімізді қандай да бір сұраққа жауап беру үшін ақпарат іздеу деп қарапайым жауап беруге болады. Тіпті оқу немесе жаңалықтар көруде зерттеу деп тануға болады. Дегенмен академиялық бағытта жазылатын зерттеулердің өзіне тән ерекшелігі болады. Академиялық бағытта жасалған зерттеу жұмыстары өзінің зерттеу сұрақтарына, мақсатына, пәніне, бағытына қарай әртүрлі болуы мүмкін. Ғылыми әдебиеттерге шолу. Әдетте, ғылыми әдебиеттерге шолу жасау барысында студент өз алдына дербес жұмыс жасау қажет. Бұл студентке тақырып бойынша жеке ойлауына және өз бетімен ізденуіне мүмкіндік береді. Жоғары оқу орындарында білім алудағы мақсаттың бірі жаңа ғылыми білімді, көзқарасты, ойды және идеяны туғызу, дамыту және тарату. Жаңа білім кез келген уақытта және әртүрлі жағдайда бірнеше ғалымдардың бірге жұмыс жасауымен ғана туындауы мүмкін. Ал студент қандай да бір курсты оқу барысында оқытушының жетекшілігімен ғана осы курстың бағытына байланысты зерттеулердің дамуына өз үлесін қоса алады. Сол себепті зерттеу жұмысын орындау барысында студенттер зерттеу сұрағын туындату және оған жауап беретін аргументтер құруды білу керек, өзгелердің жасаған зерттеулерін жетілдіру керек, өз зерттеу жұмыстарын жоғары деңгейде жазуға, бағалауға ұсынуға, жетекшісімен талқылауға және өзге студенттермен тәжірибе бөлісуге тырысу керек. Зерттеу жұмысының жақсы жазылғандығын қалай білуге болады?
Негізінен студенттер зерттеу тақырыбына байланысты материалдарды қолдануы, тақырыпты ашуы, зерттеу сұрағына жауап беру бойынша бағаланады. Бұл өз кезегінде зерттеу сауалын айқындауға қызмет етеді. Сондықтан, академиялық бағытта жазылған жұмыста студенттер зерттеу сауалына жауап беру үшін ақпаратты қаншалықты тиімді қолданалуына қарай бағаланады. Мысалы, студент сұрақты түсінді ме? Осы тақырып бойынша өзге авторлардың ойын білді ме? Өзге авторлардың пікірлерін қаншалықты дамыта алды? Өз ойына байланысты аргументтерді беру барысында ақпараттар мен идеяларды қаншалықты жинақтай алды? Аргументтер қаншалықты нақты дәлелденген? Студент курсты оқу барысында үйренуге тиіс білімді меңгере алды ма? Егер студент өзге автор пікірлерін қаншалықты дамыта алды және өз ойына байланысты аргументтерді беру барысында ақпараттар мен идеяларды қаншалықты жинақтай алды деген талаптарға жауап берсе, жоғары баға алуы мүмкін. Өйткені бұл талаптар студенттің сыни ойлау деңгейін анықтауға мүмкіндік береді. Сонымен зерттеу жұмысы белгілі бір тақырыпқа байланысты жазба үдерісінен тұрады. Зерттеу жұмысының тақырыбын алғаннан кейін ең алдымен ол тақырыпты түсіну қажет. Тақырыптың не жөнінде қандай сауалға жауап беретіндігіне сенімді болу керек. Тақырыпта қандай да бір түсініксіз сөздер немесе сөз тіркестері болса, олардың мағынасын түсініп алу керек. Зерттеу жұмысының үдерісі келесіде жоспардан тұруы мүмкін. Зерттеу сұрағын айқындау, әдебиеттерге шолу жасау, негізгі зерттеу жұмысын жүргізу, бұл эксперимент немесе теориялық есептеулер, бағдарламалар құру болуы мүмкін. Зерттеу жұмысына талдау жасау. Зерттеу сұрағы. Көптеген студенттер үшін зерттеу жұмысын бастау барысында зерттеу сұрағын табу қиындық туғызады. Себебі студент не істеу керек қажеттілігін түсінбеуі мүмкін. Әдетте зерттеу сұрағын екі бөлікке бөлуге болады. Біріншісі – жұмыстың тақырыбы, бұл зерттеудің жалпы бағытын білдіреді. Екіншісі – жұмыстың бағыты, бұл тақырып бойынша қандай мәселені анықтау қажет екендігін көрсетеді. Зерттеу сұрағын нақтылау үшін зерттелетін тақырыпты немесе мәселені нақтылап алған жөн. Содан кейін осы мәселеге қатысты сұрақтардың тізімі жасалады. Осы сұрақтардың ішінен тым кең немесе тым шағын емес сұрақты таңдап алған дұрыс. Мәліметтерді зерттеу. Зерттеу жұмысын жасау тақырыпқа байланысты материалды жинаудан басталады. Мәліметтерді зерттеу барысында тақырыпқа қатысты мәліметтерді табу, оларға түртпелер жасау және олардың авторлары, тақырыптары, беттері, мезгілі туралы ақпараттарды жинау үдерісі жүргізіледі. Ақпаратты жинақтау барысында тақырыпқа байланысты мәліметтердің қайдан алынғаны жөнінде сілтеме жасалатындығын ұмытпаған жөн. Сондықтан материал туралы мәліметтерді жинап алу керек. Ал жазылым барысында тақырыпқа байланысты қандай да бір тұжырымдарға келмес бұрын осы кезге дейін табылған материалдарды қайта оқып шығуға және оларды қолдануға болады. Тақырыпқа байланысты мәліметтерді жинау үшін көп оқуға тура келеді. Сондықтан оқылым үдерісіне көп уақыт бөлуді алдын ала жоспарлап алған дұрыс. Жоспарлау. Жұмысты сәтті аяқтау үшін әрқашан оны жоспарлап алған дұрыс. Академиялық бағытта жұмыс жасау әркез жоспарлауды қажет етеді. Жоспар құрудың бірнеше түрлері қарастыруға болады. Ой шақырту. Бұл амалда тақырыпқа байланысты ойға келген кез келген сөзді жазу. Содан соң оларды ұмытып қалмас үшін тақырыпшаларға топтастыру қажет. Бұл амал біршама ретсіз орындалғанмен де, бұл тақырыпқа байланысты кез келген идеяларды қағаз бетіне түсіруге үлкен мүмкіндік береді. Топтастыру әдісі. Бұл да ой шақыру амалына ұқсас, бірақ өзіне тән ерекшелігі бар. Бұл әдісті қолдану барысында тақырыпқа байланысты ойға келген сөзді
сөздерді қағаз бетіне түсіру, тек оларды тақырыпшаларға байланысты топтарға жіктеп жазуға болады. Тізім жасау – бұл топтастыра жазудың жүйелі түрі. Мұнда негізгі ойдан бастап, осыған байланысты туындаған идеяларды жалғастырып жазу. Бұл жазылым барысында қандай тұжырымдарға келу қажет екен ұмытпауға мүмкіндік береді. Сауал қою. Жоспарлаудың мұндай түрінде жазба жұмысының негізін құрайтын бөлімдерін сұрақтар туралы ойлану қажет. Әрбір бөлім үшін негізгі деген бір сұрақтан ойлап табу қажет. Жұмысты жазу. Академиялық жазба жұмысын жазу күрделі жұмыс. Ол жоспарлау, мәлімет жинау, алғашқы нұсқаны жазу, қайта жазу және түзетулер сияқты үдерістерден тұрады. Алғашқы нұсқаны тақырыпқа байланысты түртпелер мен жоспарға қарап отырып жазған дұрыс. Сонымен қатар, алғашқы нұсқадан бастап сілтемелер беруді және оны дұрыс қолдану ережесін сақтаған абзал. Алғашқы нұсқаны жазу барысында мынадай жайттарды есте сақтау қажет. Ақпараттардың берілуі, негізгі тұжырымдарды дәлелдейтін мәліметтер, әрбір тұжырымның тақырыпқа сәйкестігі және тұтастығы, барлық мәліметтердің тақырыппен байланыстылығы, негізгі тұжырымдардың автор ойымен сәйкестігі. Егер студент мәліметтерді жинақтау мен жұмысты жоспарлауға жеткілікті уақыт бөлетін болса, жазба жұмысы жоғарғы деңгейде жазылуы мүмкін. Алғашқы нұсқасының мазмұны мен ондағы ақпараттарды берілу жолдары қанағаттанарлық деңгейде деп есептелген жағдайда жазба жұмысын қорытындылап, тілдік қателіктер мен техникалық талапқа сәйкес келу жайттарына тексеруге болады.